сөзін. Әділетсіздік. Кешегі тізім жойылама жойылмайма? Қайта-қайта. Нақты айта алмаймын сіздерге. Нақты айта алмаймын. Бүгін қалалық әкімдік алдына 7-20-25 бағдарламасымен конкурстан өткен тұрғындар жиналды. Олар жарияланған тізімнің жойылмауын талап етіп отыр. Өйткені олар бағдарлама қорытындысы бойынша баспаналы болудан үмітті. Ал егер дауға байланысты тізімнің күші жойылар болса, тіпті министрлікке барамыз деп отыр. Өйткені қатысушылардың арасында үй алу үшін мал мүлкімен көлігін сатқандар да бар. Жиналғандар, шенеуніктер туралы дауға біздің қатысымыз жоқ. Неге өзгенің салғырттығынан қарапайым халық жапа шегуі тиіс деп күйініп отыр. Шешімді өзгертеміз, сосын конкурсын күшін жоямыз деген әңгімелерге біз қарсымыз. Біз өзіміз сол жерге өз күшімізбен жүгірдік, құжаттарымызды жинадық, өткіздік бәрімізді. Осы жерде жиылған халықтың бәрі. Бәрін жасағанымыз бәрі зая кетеді ме? Біздің талаптарымыз сол, бұрынғы конкурс өгінші қалсын. Ал егер анау басқа адамдар болатын болса, бағанағы анау әкімшіліктің адамдары, шенеуніктер, атқамінерлер деген, оларды списоктерден өздері сызып тастасын. Қатты дайындалдық. Өйткені это для нас большой шанс был. Өйткені біз ешқандай программаға кірмейміз. Біз көп балалы емеспін. Бір жетім емеспін, социальный емеспін, инвалид емеспіз. Госслужащий емеспіз. Очередке тұратын. Тек қана госслужащийларға барлық жағдай жасалған. А қарапайым біз частный компанияларда істейтін. Өзіміздің частный университеттерде істейтіндер бар. Талап иелеріне жауап беруге қала әкімінің орынбасары шықты. Ол қазір істің толық тексеріліп жатқанын айтып, тұрғын үй басқарма басшысының үстінен қылмыстық іс қозғалуы туралы сұраққа да жауап берді. Білісбеков тұрғындарға бұл мәселеге нүкте қоюға әлі ерте екенін айтты. Сөзінше байқауды ұйымдастыруда олқылықтар бар. Қозғаймыз деп айттым мен, қозғаймыз. Біз оны босаттық уақытылы жаңа. Ешқандай араласпасын, уақытша и оған шара көріліп жатыр. Басқарма өзінің жұмысын басқарады ғой, сол үшін басқарма ғой. Ол жаңа алады да, мына құжатым бар, осы құжат сәйкес мен өткіземін дейді. Алайда жиналғандар мұндай жауапқа қанағаттана қоймады. Тұрғындар егер нормаға сәйкес келмесе қалай конкурс өткізеді деп ашынып отыр. Әкім орынбасары бұл істі жіті бақылауға алып, толық тексеру өткізетінін айтты. Сонымен қатар жиында үйден үмітті қатысушылар арасынан да арнайы комиссия құрылды. Не должен был проводиться? Байқау өткізілмеуі керек еді. Біз білген жоқпыз. Мәселенің мән-жайын білген кезде дереу министрлікке хат жолдадық. Жауап 24-не келді. Онда заңды емес екені жазылған. Яғни нұрлы жер бағдарламасына сай келмейді. Біз жақын арада реттеп жауабын айтуға тырысамыз. Сонымен әкімдік даулы бұл мәселеге қатысты әзірге нақты ешқандай шешім айтқан жоқ. Айта кетейік, дауға айналған тізімге шамамен 35 шенеунік ілінген екен. Оның қазір 10-ға жуығы өз өтініштерін қайтарып алған көрінеді. Енді аталған бағдарлама бойынша пәтер беру туралы шешім арнайы комиссияда талқыланады. Гүлдана Дәурен, Сәкен Сапарбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.